Қарағанды облысының Абай шахтасында метан газынан уланған екі кенші бүгін ауруханадан шықты. 58 жастағы Женіс Маралбаев пен 61 жастағы Елайдар Зиналов өздерін жақсы сезінеді. Денсаулықтары қалыпқа келген. Алайда оқыс оқиғадан жүрексініп қалғандықтан шахтыға қайтадан оралғылар жоқ. Зейнетке шыққанша бірер жыл басқа жерде еңбек етеміз деп отыр. Еске салса, қараша айының 7-сі күні Абай шахтасында апат болып 6 кенші көз жұмған еді. Енді 2 кенші ес-түссіз ауруханаға жеткізілген болатын. Шахтинскерияның жігіттеріне ВГСЧ-ға особый рахмет. Біріншіге оперативно келді. Бір сағаттан көп болса, әлі уже тірі болмайтын еді. Дәрігерлерге үлкен рахмет. Денсаулық жақсы. Қалай. Если получится, желательно бармайын. Жағдайлар жақсы, бір қалыпша, амбулаторный участоктерға шығарылады. Прям қазіргі жағдайда жұмысқа шыға алмайды. Кішкене бір екі үш аптадай тағы поликлиникасында наблюдение да болу керек.